Бүгінгі сабақтың тақырыбы теріс санды оқу жазу. Ұланбатыр қаласының үш күндік ауа райын мәліметін алайық. Ендеше бұл мәліметті бірге бақылайық. Сенбі, жексенбі, дүйсенбі деген үш күнгі ауа райы берілген. Бүгін, яғни екінші айдың үші. Сыртта ауа райының сынап бағанасы 20 градус суықтықты көрсетуде. Ендеше барлығымыз бірге бөлменің температурасын термометрмен өлшіп көрейік. Термометрмен өлшігенде ескеретін жайт. Термометрдің аяқ жағынан ұстауға болмайды. Ал үстіңгі жағынан көздің тұспа тұсынан ұстап пайдаланамыз. Жабалылар, бұл жайлы адам және орта сабағынан 1-90-да өткеніміз естерінде бар ма? Ендеше бөлменің температурасын барлығымыз бірге термометрмен бақылайық. Термометрдің ортасында қызыл сұйықтық 20 градустық температураның жылулығын көрсетіп тұр. 20 градус температураның жылулығын көрсетіп тұр. Е, балалар? Ал сыртқа ауа температурасы 20 градус суықтықты көрсетіп тұр. Жай, балалар? Бізге бір сұрақ туындады. Далада 20 градус суық, ал бөлмеде 20 градус жылы. Олай болса, бөлменің температурасы қанша еді? Қанша еді, балалар? Әрине 20 градус жылы болатын. Ал даланың температурасы қандай еді? Әрине, ол да 20 градус суық болатын. Ендеше, балалар, бірі жылы, бірі суық болатын ауа райымен таныстық. Барлығымыз бірге термометрді қайтадан бір бақылайық. Термометрдің 0 көрсеткішінен жоғары қарай өрлегенде жылулығын өлшейді. Ал термометрдің 0 көрсеткішінен төменге қарай жүргенде суықтық ауа райын өлшейді. Ендеше, балалар, далада 20 градусы суық ауа райы термометрде, ал 20 градус жылы температураны көрсетіп тұр екен. Даладағы 20 градус температураны алу 20 деп белгілейді екеміз. Ендеше, балалар, суық ауа райын теріс санмен белгілейміз. Біз алу 20 немесе қосу 20 деп сандарды айыра алатын болдық, е, балалар? Ендеше, мына алу 20 деген санды теріс сан деп ойлаймыз. Яғни, теріс сан он санның қарама қарсысы болып есептеледі. Енді барлығымыз бірінші термометрді көрсетіп тұрып, мына жақта қосу 20 жоғары келіп кетіп бара жатыр. Ал келесідегі термометрдегі қызыл сызық төменге қарай ауып бара жатыр. Ол суықтықты білдіріп тұр. Бірі жоғары, бірі төмен қарама қарсы екі бағытта ауа райын бақылайды екеміз. Термометрмен. Нара, 10 айдың 25-ші күні ауа райын температурасын 8 сағат сайын 3 рет өлшеді. Таңертеңгі 6 сағатта ауа райы қандай болған, балалар? Ауа райы жылы ма? Әлде суық па? Жай, бұны жақсылап қарап бақылаңдар. Бұл теріс санды көрсетіп тұрғандықтан ауа райы әрине суық. Неге десек, термометрдің көрсеткіші алу үшті көрсетіп тұр. Рас па, балалар? 3 градус суықтықты көрсетсе, алу үш деп белгілейді екеміз. Ал 14 сағатта ауарайын температурасы көтеріліп, 5 градус болыпты. Яғни ауарай жылына бастаған. Бұл ауа температурасы жылы болғаны ма, суық болғаны ма? Ауарайы әрине жылы бастады. 5 градус жылы, яғни 10 сан 5 деп белгілейміз. Ал 22 сағаттық ауа райын қайталап көрейік. 22 сағат ауа райы 22 сағатта суыта бастаған. Кеш болғандықтан ауа райы түсіп, алу 1 градус суықтықты көрсетіп тұр. Ендеше оны алу 1 деп белгілейді екеміз. Оқулықтағы кітаптарыңды қолға алып, 87-ші беттегі 356-шы тапсырманы алшыңдар. Барлығымыз бірге термометр көрсеткіштерін оқып, кестеге белгілеп жазайық.
4 сағатта ауарайы суық бекен, әлде жылы мекен. Термометрді теріс самен көрсетіліп тұрғандықтан, әрине суық. Бұнда ауа температурасы алуын. Жа, 10 сағатта ауа температурасы күндіз болып, және күн шыққандықтан қайте бастады, жылы бастады. Яғни температура көтеріле бастады. Қосу 8 болды. Келесі, кешкі 16 сағатта алып көрейік. Қайталап ауа райы қайтадан салқындап, суыта бастаған. Яғни 7 градус болыпты. Ендеше балалар, ауа райының температурасын мен сендерге айтып тұрам. Сендер дәптерлеріңе санмен белгілеп отырасыңдар. Бірақ жылы суықтығына байланысты оң сан, немесе теріс санның қайсымен белгілейміз дегенде жақсылап ойлануларын керек. Алу 5 градус жылы. Жылы дегеніміз қандай санмен белгіленеді? Бірге тексеріп отырайық. Әрине 5. Яғни, оң санның алдына қосу таңбасын қоймаймыз. Ал 5 градус суық. Және 5 градус жылы болып тұрып, қайтадан суытып кетті, енді қалай белгілейміз? Алу 5. Өте жақсы. Келесі 8 градус суық. Дәптерлеріңе жазып отырыңдар. Алу 8. 20 градус жылы. Жылы ауа райын, суық ауа райын мен салыстырғанда қалай белгілесек? Оң сан ба? Әлде теріс сан ба? Жақсылап ойланыңдар. 1 градус суық. Оны қалай белгілейміз? Алу 1. Бірге тексеріп отырайық балалар. Жа, термометрдің көрсеткішін сан түзуіне бірге белгілеп көрейік. Термометрдің көрсеткіші алу 3-ті көрсетіп тұр екен. Бұл 3 градус суық деген сөз. Рас па балалар? Термометрде алу 3-ті көрсетіп тұр. Біздің күнделікті өмірде керектенетін сан түзуіміз нешеден басталушы еді? 0-дан басталады. Онда алу сан, яғни теріс санды біз сан түзуіне қалай белгілейміз? Термометрді көлденең қойып көрейік. Ендеше сан түзуінің 0 көрсеткішін термометрдің 0 көрсеткішіне дәл-медәл бір сызықтың бойымен параллел қоямыз. Ал сандарды 0-дан бастап, солға қарай алу 1, алу 2, алу 3, алу 4, алу 5 деп орналастырады екеміз. Жайындеше, термометр көрсеткішіндегі алу 3 градус, суықты көрсететін алу 3 саны қай нүктеде белгілейді екеміз. Өте дұрыс, алу 3-ті көрсеттік. Үйге орындайтын тапсырмалар. Біріншіде, 356 тапсырманы аяқтау. Екіншіде, 14 сантиметр ұзындықта сан түзуін сызып, 1-1 сантиметр мөлшерінде бөліп, сан түзуының бойына белгілейсіңдер. Үй тапсырмасын табысты орындауларыңа. Тілектеспін.